Елордадағы көлік дөңгелектерін қайта өңдейтін жалғыз зауыт жабылуға жақын қалды. Кәсіпорын мемлекеттен алған 1 миллиард теңгедей несиесін қайтара алмай отыр. Борышты төуге не кедергі? 20-дан артық қызметкерді жұмыстан еріксіз шығаруға не түрткі болды? Жалғыз Зейнолла біліп қайтты. Все эта продукция Казахстан 100% завозится. Ержан Жарылқасынов осыдан 10 жыл бұрын тымыдыда теңдесі жоқ зауыт ашамын деп, мемлекеттен 930 миллион теңге несие алған. Көліктің ескі дөңгелектерін қайта өңдеп, шикізат өндіріп келген. Кәсіпорын қадамын нық басып дами түскен. Доллар 160-тан 380 теңгеге өскенде, шетел валютасымен алынған несие де 2,5 еселеніп, кәсіпкердің бастап қарманы бірақ күнде көзден бұлбұл ұшқан. Оператор РОП такая организация. РОП операторы деген серіктестік бар. Олар бүкіл Қазақстанның қайта өндеуге жататын қоқысын жинайтын мекеме. Елімізге шетелден су жаңа көлік дөңгелектері импортталарда келісім шартта резинкенің әрбір килограммына 37 теңге төленеді. Себебі бұл экологиялық қауіпті қоқыс деп саналады. Роб операторы соның 7 теңгесін өздеріне қалдырып, 30 теңгесін бізге беруі керек болған. Алайда 2016 жылдан бері бір тиын беріп отырған жоқ. Ал біз 4000-дай дөңгелек өндедік. Бізге 120 миллион теңге беруі керек болған. Расында резинкені қала сыртындағы қоқыс төгетін орындарға тастауға заңмен тыйым салынған. Себебі экологиялық қауіпті өнім. Сондықтан оны тек қайта өңдеу ғана қалады. Бұл зауыт жеке компанияларға мынандай шикізат тасымалдайды. Ал өндіруші кәсіпорындар осы келген шикізат өнімдерінен дайын тауарлар ойлап табады. Оның ішінде елорданың бас қайғысына айналған мынандай кәріз қақпақтары да бар. Мұндағы құрылғылардың бәрі Германиядан әкелініп, немістердің өздері құрып берген. Осы күнге дейін 20 мың тонна жарамсыз резинке дөңгелекке екінші өмір сыйлап келген. Осыдан 1,5 жыл бұрын Бәйтерек фонды, нақты айтатын болсақ, инвестиционный фонд Қазақстана, жаңағы кредит төлеу бойынша иск беріп, жаңағы шотын ареске алған. Сол себептен бүгінгіні бұл завод 1,5 жыл бойы жұмыс істемей тұр. Алайда зауыттың шотын бұғаттаған Бәйтерек ұлттық холдингіне қарасты инвестициялық қордың өкілін тыңдасақ, кәсіпорын жалпы қарыздың жартысында өтемеген. Кәсіпкерге кредитін қайта қаржыландыруға да бірнеше мәрте мүмкіндік беріліпті. Нельзя сказать, что мы не поддерживали того. Біз бұл серіктестікке қолдау көрсетпедік деп айтуға болмайды. 2014-2016 жылдары екі рет қайта құрылымдау, кредитті қайта қаржыландыру жүргіздік. Қарызды қайтару мерзімін создық. Алайда борышкер 1 миллиард теңге займ ала тұра небәрі 4 миллион 400 мың теңгені ғана өтеді. Бұл нарық қой, алдын ба қайтар. Қарыз ал деп ешкім мәжбүрлеген жоқ қой. Бизнестің заңы қатал болғандықтан кімдікі дұрыс, ал кімдікі бұрыс екенін нақты айту қиындау. Белгілісі 40 шақты адам жұмыссыз қалып, мұнда тек 4 адам кәсіпорынға келген аздыгем тапсырыспен айналысып жатыр. Ал бұл мекеме қоқыс үйіндісіне лақтыруға тыйым салынатын резинке дөңгелекті өңдейтін жалғыз зауыт еді. Дәл қазір мұнда бір кездері дайын өнімге айналуы мүмкін болған 100 тоннадан артық көлік дөңгелектері жатыр. Иесіз күйде жатыр. Десе де бұл дөңгелектер елорданың көшелерінде, не болмаса қоқыс жәшіктерінде де шашылып жатуы әбден мүмкін еді. Жалғас Сенолла, Марат Бейсов, Атамекен, Бизнес Арнасы.